Ақыштың Гавай штатында жергілікті билік тағы бір елді мекеннің тұрғындарын қауіпсі жерге көшіруге шешім қабылдады. Аймақтығы Килуэя жанартауы атқылап, әсері 100-ге метрге дейін жетет дейт мамандар. Бұл туралы жергілікті ақпарат құралдары хабарлады. Естеріңізде сала кетейік, ақш басшысы Дональд Трамп штатқа апат салдарымен күресу үшін қаражат бөлген еді. Мамандардың болжам бойынша жанартау жақын күндері атқылауы мүмкін. Айта кеткен жөн, аймақтан 2000-ға жуық адам эвакуацияланды. Әзірге зардап шеккендер мен қаза тапқандар туралы дерек жарияланбаған. Килуэя жанартауы жер жаһандағы ең белсенді жанартаулардың қатарына кіреді. Оның биіктігі 1247 метрді құрайды.